Амантай менен Ақботаның тойындағы ең көңілді, ең әдемі Елбосын мен Балжанды сынап емес, сыйлап келген дастархан қай дастархан? Ұл қыз бірінші. Ұл қыз. Ол өздерінің проблемаларын. Так, оған біз араласа алмаймыз. Короче, егер оң жақ жеңсе, иншалла ұл деп ниет етейік. Біздің қазақ мынандай сөз бар. Жақсы сөз жарым ырыс, красавчик. Жақсы сөз жарым ырыс. Оң жақ жеңсе ұл болсын, қыз жақ жеңсе қыз болсын. Бізге бәрі кім болса да, осы мама мен папаға сол бір немере дүниеге келсін, Құдай қаласа. Қазір бүйтеміз. Мына жерде көптеген сыйлықтар бар. Кім кешу тобы маған көмектесіп отырыңыздар, иә? Сыйлықтарыңызды жаңа беріп. Хорошо? Дайын отырыңыздар. Отырған орнымызда Амония Ақботаның бақыты үшін, құрметті ағайындар, мына тойға келіп алып, бүйтіп отырудың қажеті жоқ. Күнде тойда жүрген жоқсыздар. Күнде Амония үйленіп атқан жоқ. Іштегі энергияны шығарайық. Көңілді отырайық. Бұл дастархан сіздер сынау үшін емес, сіздер сыйлау үшін, сіздерді құрметтеу үшін жайылған дастархан. Солай ғой. Ендеше бәріміз Амония Ақбота үшін мына әнді қосылып айтамыз. Қай дастархан мықты айтады, сол кісіге біз дополнительный сыйлық беріп отырамыз. Маэстро, кеттік! Бәріміз бір өмір жолын бастап едік, бәріміз де жазылмаған дастан едік, армандастар құрдастар. Біз дәуірдің мөлдіреген, бәріміз бір өмір жолын, армандастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен? Біз дәуірдің мөлдіреген, бәріміз бір өмір жолын, армандастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда? Бірінші сыйлық, ең бірінші сыйлық анау ақ көйлек киіп тұрған. Келіңізші ортаға, маэстро музыка сізге. Damarının, karalda karalda kanının, kırma kanadının, bastalama damarının, damarının, karalda karalda kanının. Сәлеметсіз бе? Есіміңіз? Нұргүл. Не дейсіз? Басқасын. Басқа? Базарда тұрсын ба? Басқа, басқа деп адам. Берген ала бермей ме адам деген? Мен ол кісіге зонтик беремін. Бола ма? Мынау сізге. Армандастар қайда? Замандастар қайда? Абзал достар, қарлығаштар қайда екен? Бұйрабастар қайда? Шапалақ соғып жіберейік, ағайындар. Көп-көп рахмет. Орнымызға отыра қалайық. Келесі ән. Кет, маэстро. О! Қосылып отырамыз сіздер де. Өмір, өмір, өмір. Стоп. Мынау, мынау, мынау кім? Мына стол, мына стол, мына стол. Кімдер? Қатар, Елбосынның қатар. Неге өлең айтпайды бұл кісілер? Милиция шақырайын ба десең. Давай, бәрі, кім? Ана кісілердің ұжым, мектеп ұжымы. Мұғалімдер ма? Жаным, ұстаздар. Жастарға ілім берген, ілім берген жастары жамандыққа ілінбеген, өзінің баласын үйге тастап, халықтың баласы үшін жүрегі тілім деген ұстаздар, аман болыңдаршы сіздер. Енді күнде мектептен демалып жүрміз ғой, кішкене өлең айтайық, иә? Кішкене шығарайық. Енді білеміз, ешкім жетісіп жүрген жоқ қазір. Бірақ мына екі стол, сосын мына стол, ана достары вообще красавчик. Кеттік дальше. Өмір, өмір, өмір деген қатала. Өмірге адам келмейді ғой қайтала. Қиын екен, қиын екен сонда да. Өмірдегі ең алғашқы махаббат. Ай, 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 ай. Ақ сәулем, мен де сенің. Мына қыз жүрші, мына қызды. Келе қойшы, иә. Қара көйлек киіп отқан. Маэстро, музыка. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте. А? Саламатсыз. Здравствуйте. Как вас зовут? Диана. Очень приятно. У меня мама тоже зовут Күмісай. Армандастар қайда? Замандастар қайда? Ай, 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 ай. Ақ сәуле. Мына жер. Енді бұл жақта, құрметті ағайын, күле береді, потому что это Шу. Шуда күле береді. Келесі ән. Жоқ, мына бүйтші, жоқ, тағы біреу берші. Мына жерде ана мұғалімдердің ішінде күшті бүйтіп айтып отқан кісі бар, ана кісіні шақыруға бола ма? Прическа әдемі отыр ғой. Аты кім? Жанар. Жанар, келіңізші ортаға. Мұғалімдер қайдасыңдар? Smoke weed every day. Hope you ready for the next episode. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Атыңыз? Жанар. Қандай пәннен мұғалім? Бастауыш. Бастауыш. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы бітпейді. Бір тыңдап алыңыз. Біз халық болып бір айтып алайық, тыңдап алыңыз. Көзімнің қарасы. Рахмет. Көзімнің қарасы. Спасибо. Бастауыштан сабақ беретін мұғалім. Көзімнің қарасы. Көзімнің қарасы. Дейбе, айта бер. Санасы. Бітпе. Бітпейді. Жа, қоя берші. Көзімнің қарасы, көңілдің санасы. Красавчик. Үйдегілер айтпай ма, өлең айтпа деп. Жасыл көйлектегі келіңізші ортаға. Маэстро музыка. Жасыл көйлек. Я. Или мына қара көйлек. Рахмет. Рахмет. Сәлеметсіз. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз бе деймін? Сәлеметсіз бе? Атыңыз? Бақыт. Бақыт. Өте қуаныштымын. Мен ағам аты екен. Так. Көзімнің қарасы, көңілімнің жарасы, бітпейді ау іштегі жарасы. Мынау сізге. Бір екеуі аласыз ба? Бір сұрақ қояйын, тапсаңыз екеуін аласыз. Сұрақ: Ұлы Отан соғысында қазақ ата-бабаларымыздан 3 миллионға дейін қазақтары қайтыс болған. Солардың аттары мен фамилиясы білмейсің. Сондықтан шапалақ соғайық, орныңызға отыра қалыңыздар. Сосын мына салон красотыдың ішінде жасыл отыр ғой, келіңізші ортаға, тоже бір жасыл. Маэстро музыка. Алло. Алло. Бұл кім? Кімді іздедің? Кім біледі осы өлеңді? Осы өлеңді қыздардан кім біледі? Қыздардан. Алло, бұл келіңізші ортаға. Шапалақ соғамыз. Келіңіз, келіңіз. Мынау сізге. Есіміңіз? Сәлеметсіз бе? Қымбат. Қымбат. Дұрыс айтасың қазір. Продукты бәрі қымбат. Мынаны ұстай ғой. Мына жаққа шық. Сіз Ерке Есмахан боласыз, мен Райым болам. Құдай сақтасын, Райым болам деп қой. Кім болам? Мен өз өзім бола берейін. Иә, сіз, мен Төреғали. Сотталып кетіп жүреміз құрсын. Так, давай. Мен звондаймын, сіз телефонды аласыз. Кеттік. Чырт. Алло. Бір екі гудок кетсін да, күтір тұрсаңшы кішкене. Чырт. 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 Алло. Алло. Бұл кім? Кімді іздедің? Таныдың ба? Қуып кеттік. Наоборот айтып жатырмыз ғой. Мен өзім звондап, мен маған мен не кімді іздедім вообще логика қайда? Басынан алло. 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 Бұл кім? Бұл кімді айтпа, қант ішпеші, пожалуйста. Бұл кімді мен айтам. Сіз екі рет алло деп аламыз, одан кейін бұл кім? Алло. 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 Бұл кім? Кімді іздедің? Таныдым ба? Жұлдыз бедің? Жоқ, жұлдыз бедің. Кіндіктен шығады, қараңыз. Жұлдыз бедің. Басынан. Алло. Алло. Бұл кім? Кімді іздедің? Таныдым ба? Жұлдыз бедің. Демей ақ қой маған. Жаңа кім сен білем дедің ба, Мара, осы өлеңде? Сен білесің ғой, келші ортаға. Кім, сен ба, сен келе ғой. Очкиң қайда? Очкиң қайда? Кел, очкиң тағып ал. Ассалаумағалейкум. Қайрат Нұртас. Есімің кім? Жантөре. Жантөре, кім боласыз? Досы. Қай жақтан? Астанадан. Негізі? Астанадан. Негізі? Негізі досымын. Звонда. Тут. Алло. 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 Бұл кім? Кімді іздедің? Ты не гони, брат. Я. Короче, нормально все. Ананы білесіз ба, Қымбат ханым? Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген. Есіңізге түсе ма? Соны білмейсіз ба? Полный емес. Тоқтаңыз, сұлу қыз, су іздеген. Танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмеген бұрын қызбен. Мен қызбын ба? Ахай, ахо, ахай. Қымбатқа неге қол соқпаймыз, а? Әкеш сыйлықты. Қымбат ханым, тағы біреу бер. Тағы біреу бер. Рахмет. Тағы біреу бер, тағы біреу. Қан шүкірлер. Қымбат. Алло. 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 Кете бер. Ала бер. Шапалақ соға бер. Стоп. Мына екі жас үшін отырған орнымызда мынандай ән айтайықшы. Ақ қайыңдар төгіліп Аңдар атамыз мінекей болыңдар сендерге қоныңдар амантай ақ бота тілегім. Жастар бақытты болсын. Битші, мына бала аты кім? Мына аты кім? Отырып атқан. Бек. Бек. Кеш орта. Билеп шықшы. Бекке шапалақ. Е! Рахмет. Көзіңді аш. Өз сондай ма? Мына жаққа тұра қал. Бек. Сосын осы столдан біреу шығаршы. Еламан. Еламан. Аман, аман, Еламан. Новое шоу, миллион доллар happiness. Все хотят от меня шоу, все хотят от еще, еще. Я хочу нулей еще. Өлең айта алмаған, шық ортаға. Очкиң қайда? Тағып ал очкиіңді. Онша емес екен. Шық. 1, 2, 3, hey! Ha! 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 Рахмет. Жігіттер, мына артыңа қарашы, мында бауырларың, братишкілерің ба, туысқандарың отыр. Осылардан біреуін шығаршы. Кім бар? Бақтияр. Бақтияр, маэстро музыка. Бақтияр. Биле. Рахмет. Сен ауырсаң ауырам деп айтсайшы. Так, мынау тұрған 4 жігіт. Енді Амантай, бүгін той сендердікі ғой. Есте қалатын той болсын. Мына кісілер ішетіндер іше берсін. Бірақ біз өзімізде, жастар өзіміз бір қудыртып алайық. Той ғой бүгін, солай емес па, жігіттер? Қазір ана папам не қыласың? Ішіп жатыр ма? Жарайды, қоя береміз. Жігіттер, қазір бірінші брейк-данс бар онда. Фристайл деген би бар ғой. Фристайл деп бастайтын. Ортаға шығамыз, аяқпен жерге аунап. Сен түсініп тұрған шығарсың қандай би екен. Фристайл бірінші бастайтын есімі кім еді? Еламанға шапалақ. Тоқташ, Али көрсетшіш. Қой да. Жерді. Стоп. Давай сен ана жаққа тұрай. Али бері кел, Али бері кел. Бері кел, бері кел. Мә. Не деген жігіт мынау құрсын. Рахмет. Жүрші. Бұлай билейді міне фристайлдан. Жігіттер бір қарап алыңдар. Халыққа қара, халыққа. Красавчик, вообще. Эй, өңшең нан жемегендер. Нан жегендерінде осылай билейді. Кім? Кел, кім? Беби, кел. Жекежан, шапалақ соғамыз. Негізі, бұл бидеші бек андай аунап билеу керек та негізі. Аунамайсың, мына аяттың киімі емес қой үстіндегі. Так, сен түсіндің ба? Басқасын қойып беремін қазір. О, міне, Астана. Рахмет. Аузын жапшы. Так. Міне, былай билейсің. Yeah! Али, жоқ, сен одан қалыспайсың. Екеуің бек, рахмет. Сен шапалақ соғып отыршы только, иә, бек. Екінші саған басқа би дедің ба? Мынаған Майкл Джексон жүрші. Жүрші ал, Майкл Джексон. Майкл, лезгинка билейсің ба? Лезгинка жүрші, лезгинка. Көрейік. Рахмет. Жат, демалғасың сен. Лезгинка. Кет, биле, тоққа түсесің, кеттік ал. Лезгинка. Ауыз деген бар екен өзінде да. 42 ма, 44 па тіс санадым мен. Так. Лезгинка, Али! Мынау сен сопернигің, брат. Көрейік. Лезгинка! Так, біздің Әлида. Рахмет. А так, біздің Әлида бүйтіп отыра алады. Просто қайтып тұра ала ма білмеймін мен. Сен кім? Астана? Аттары Гучу болып тұрсың ғой мына жерде. Жоқ, кел. Сіз соңғы биді көрейікші. Костюмін алдын шеш, костюм алдын. Майкл Джексон. Өзі ұқсайды, да, қараңдаршы. Майкл Джексон. Ана бала. Майкл Джексон. Баланы алдыңдар, баланы. Кім? Рахмет. Мына жаққа тұршы. Қарашы, бір көрсетіп беремін. Мына жерден ұстайсың ременнен. Ременнен қай жерден ұстап тұр мынау? Ременнен. Халыққа қара. Сөйтесің да былай бастайсың, қара. Алға, артқа. Рахмет. Сен маған қарап бүйтпеші, былай қарап істеші. Кеттік ал. Рахмет. Жаңа қалған екі биге қарағанда нормально ғой, ә? Нормально ғой Майкл Джексон. Ал, Құдай өзіңе жар болсын. Мә, басқа, басқа, мына тойды Әли көтерді деп айтып жүріңдер ертең. Шабала соғайық Әлиге. Кеттік. Майкл Джексон. Ойбай, ойбай. Поддержка! Yeah! Қалай? Тоқта, тоқта. Мына кел. Ал, кім? Ана, мына жерде үш жігіт тұр ғой. Соң ана Астанадан бір жігіт келіп еді ғой. Соған айтшы, индрайвермен қайтсын деп. Майкл Джексон. Шапалақ! Рахмет. Көке қалай биледі? Сіз де бір көресіз ба? Бес, бес. Осы биді бір көресіз ба? Берші ағама бір көрсін. Ағама қол соғады. Болды, болды. Батарейка емес дейтін ойыншық тұрсақ деген өзі. Артын бұрап-бұрап қой жібересің ғой, бүйтіп тұрады ғой. Рахмет аға. Қайдағы шал, красавчиксің сен, братан. Шал емессіз, атасыз. Так. Үш жігіттің ішінде қайсы мықты биледі? А? Давай бүйтейік. Бәріміз сіздердің де қошеметтеріңіз керек. Біртіндеп сұрайын. Астана! Рахмет. Профессионал. Және Али! Енді сіз жайлап жайғаса беріңіз, иә, сізге дым бұйырмайын деп тұр. Ортаға шығайық. Мына екеуінің қайсы жеңімпаз екенін қазір біртіндеп шешеміз. Али, Али, күлуге болмайды, сөйлеуге болмайды. Битва взглядов. Көз атысамыз, жақын тұрамыз. Күлуге, сөйлеуге болмайды. Сенің мөлдір көздерің ерке. Так, жігіттер, қай тілде сұрақ қоям, сол тілде жауап бересіңдер. Дайынсың ба? Иә. Дайынсың ба? Иә. Готовы? Да. Готовы? Да. Are you ready? Yeah. Are you ready? Yes. 是是，哈哈。 Енді бұл енді Әли енді білмеймін, басқа басқа Әлиге бар ғой, мен қонақ болсам бір дұрыстап шапалақ соғушы едім Әли үшін. Красавчик. Енді бар ғой, ойынның аты жылдамдық. Қолды түсіреміз, мен айтқан жерлерін ұстайсыңдар. Бір-біріңдікін. Мысалы, бір дайындалып алайық. Шаш, құлақ, бет, көз, шаш, қарын. Мынадан таппай жатсың ба сен? Иә. Ағаш па? Артына шығып кетіп жатыр ма қолың? Енді тез-тез айтам. Шаш, құлақ, бет, мұрын, мұрынның іші. Айбы, ана тоже. Шаш, күлме, құлақ, бет, мұрын, қарын, бет, қарын, бет, қарын, шаш, құлақ, мәмә. Мәмә. Сен мәмәң мына жерде ма не, мына жерде ма не сен? Мәмә мына жерде тұрады, мына жерде тұрады бүйтіп. Түсінген жоқпын. Так. Бірінші орын, без прикола, бірінші орын профессионал биші бауыры. Бірінші орын бұл. Ал Әли осындағы 350 адамның ішіндегі сенің тамағың, сенің салатың керек емес, сенің қабағың, басындағы бағың, астындағы тағың, қораңдағы малың үшін емес, кеудеңдегі Амантай деген жаның үшін келген мынау Әлиге бас жүлдені береміз, ағайындар. Бір досым бар, жан бауырым бала кезде. Подарка. Бір досым бар, бірге қала дала кезге. Бағанадан бері алып жатсың ба? 10 мың теңге алдың ғой бағана. Мына бауыр, негізі шын мәнісінде қай жылғысың? 2004. Қанша? 18-ден. Қай жыл? 2004. Ондай да жыл бар ма не? Жоқ, қоя бер. Түсіндім. Өзің профессионал бишісің ба? Иә, хореографияға қатысамын. Оқып жатырмын. Молодец. Мына кімнің, Амантайдың бауыры ма? Інісі, інісіне бір шапалақ соғып жіберейік, ағайындар. Красавчик. Рахмет. Рахмет. Ай, қолым күйді дейсің. Рахмет. Ай, қолым күйді дейсің. Рахмет, молодец, красавчик. Биші бол, ең бастысы. Құдай сені бағыңды аша берсін. Красавчик, отыра бер. Главный жаңа Амилаймен араласып кетпе. Так, білдейік.